Елімізде ірі өнергәсіптік бизнеспен айналысатын қыз-келіншектердің қатары аз, сондықтан олардың белсенділігі мен бәсекеге қабілеттілігін арттыру қажет. Бұл туралы Павлодарда өткен іскер әйелдер форумында Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы жанындағы іскер әйелдер кеңесінің төрайымы Ләззат Рамазанова мәлімдеді. Оның айтуынша, қазір Қазақстанда кәсіпті нәсіп еткен нәзік жандардың 70% шағын және орта бизнестің айналасында жүр. Олардың өндірістік ортада белсенділігін арттыру үшін ресурстық орталықтардың маңызы зор. Мұндай ұйымдар биыл 3 аймақта ашылды. Келер жылы тағы 14 өңірде бой көтереді. Жалпы бұл жерде бәсекеге бизнесті түсу оңай емес. Осы мақсатпен біз осы өңірдегі қыз-келіншектердің тек қана қолөнер, тек қана мынау ауыл шаруашылығы емес, олардың белсенді өнеркәсібін мынау осы өңірге сай дамығанын жөн көреміз. Осы мақсатпен де мынау ресурстық орталықтар арқылы олардың кәсіби деңгейін көтеруді көздеп отырмыз.